Жазға не алсақ болады? Бір размер үлкен болып қалды мынау, ә? Қойсайшы, енді келдім, көріп алайық та сен бірінші. Ай, көретін қыз бе? Жүрсек, ішке кірсек. Саудагер Шәріп. Не алсам болады, аға? Не алғанда, мынандай яркий футболкалар алса бір. Әйелім ама деді да маған, яркий ама. Мынандай джемперлер көріп болмаса. Жемпір ама деді ғой әйелім. Шалбар алшы хотя бы, мына қарашы. Шалбарың бар деді ғой, амай қой деді әйелім. Басқа не алсам болады, аға? Басынан қатын алсай сен. Әйелің дұрыс емес па, или өзің тыңғасың ба, подкаблуксың ғой сен. Құрыш кетші. Інім, мына сумканы бар ғой, тағасың, абубан дейтін боласың ғой міне. Осылай әкете бересің. Қойш, Кимей ақ қойшы қой. Міне, соңғы джинсы бір ақ шыққан қалды, міне қарашы, әп әдемі тұратын. Зор, ә, міне? Зор ғой. Әдемі тұр ма? Көрейік те мәгіз. Қойшы. Амай ақ қойшы. Өзім ақ қойшы. Басқасын көрші сен. Көке, мына көктемнің аяқ киімдері келді ма? Келді, конечно. Скидкасымен бірге келді. 3990-нан 7990-ға дейін сатып жатыр. Полный. Зор ғой мына барған. Конечно. Ақырап жатыр екен, бір жазға да қояйын да. Алып қалсаң, Күзге де алайын мына, күзге. күзге міне мынандайлар бар. Қысқы де бар шығар, ә? Бар, інім. Сосын көке. Болды ау. Өзі төрт ақ мезгіл бар ғой, інім. Футболка, джинсы керек емес пе саған? Керек қой бірақ. 9990-нан олар. Олар да скидка болады. Конечно. Қаяқта ол? Соны алайық та бірінші, сосын аяқ киім келістіріп аламыз. Болды, сөйлей бермеші. Аласың ғой. Олигарх. Так, Әлімханова 02. Значит, қыз болып тұр ғой ол, ә? Нормально қыз болып тұр ғой. Көрейінші тіркеліп. Ой, блядь. Кеше манту салсам, сол ісіп кетіпті бар ғой. Мантым пісіп кетті. Пісіп кетті дейсің ба, манты? Манту, манту, укол салғызған ғой, сол ісіп кетіпті бар ғой. Кеттік, е, көшеге шығып қайтайық жатыр. Давай да, кет. Көже ішіп қайтайық. Қандай көже? Наурыз көже ма? Который? Кеттің қайда мен? Көшеге шығып қайтайық. А, көше. Сандалигін көрдіңдер ма? Жилка жоқ. Беріктер Тойота Превью алған ғой кеше көрінше. Колбаса прима? Қанша қалыпты? А? А, колбаса емес па? Я сушилкада киімді алсаңдаршы. Жай. Қазір ғана жайттық қой, тұра Е, берсеңдерші. сушиға киім іліп қойғансыңдар ма? А? Сушиға киім іліп қойғансыңдар ма? Сушилка, сушилка. Алмай отыршы, жаңа ғана. Макрон деген президент бар екен ғой. Ә? Макарон? Елінің. Қандай макарон? Картошкамен, ә, етпен қуырады. Президент айтып жатыр, Макрон. А, президентпен таңғы аш дегенде сыр ма? Жан, ау. Бір өсек болып тұр да, айтқым келіп тұр. Айтқым келіп тұрса айтса енді. Бірақ просто өсек айтқан харам ғой. Қазір ораза, тем более. Біртүрлісің осы, иә? Айтпа болды онда. Мгм. Короче, ой, ой.